Ассалаумалейкум хаммеге. Здравствуйте всем. Бүгін екінші сабағымыз. Өткен сабақта мен сіздерге атлықлардың ротларын түсіндіріп кетіп едім. Енді ротлар көбіңіз ойлаған шығарсыз, не керегі бар деп. Бүгін атлықлардың ротларын жақсы білуіңіз не үшін керек екенін анық түсінетұғын сабақ. Яғни соны түсініп жететұғын сабақ болып есептелінеді. Келбетліклер рус тілінде прилагательный деп айтылады. Сұраулары какой, чей. Бірінші сұрауы қарақалпақ тілінің келбетлігінің сұрауына дұрыс келеді. Қандай? Қайсы? Ал екінші сұрау рус тілінің келбетлігінің біздердің қарақалпақ тіліндегі сұрауменен сәйкес келмейді. Яғни кімнің? Кімнің деген сұрау біздерде иелік септілігінің сұрауы. Тап осы жерде тыңдаушылар, мен сіздерге айтып өтуім керек. Рус тілін үйрену үшін өздеріңіздің ана тіліңіз болған қарақалпақ тіл болсын, өзбек тіл болсын, қазақ тіл болсын, соны жақсы білуіңіз керек. Өз ана тіліңізді білсеңіз қана сіз қалеген шет тіліңізді жақсы үйрене аласыз. Себебі, былайынша қараң, мен қарақалпақ тілінде сіздерге түсіндіріп жатырмын, бірақ мен қарақалпақ тілінің қағидаларыменен түсіндіріп жатырмын. Сіздер қарақалпақ тілінің қағидасын жақсы білсеңіз, рус тілін тез үйреніп аласыз. Сұрауларын жаңа айтып өттім. Енді қараң, 3 сіздерге блок сөздер жазып қойыппын. Біріншісі мужской род, женский род, средний род. Мужской род, женский род, средний родтан уже хабарыңыз бар. Енді қараң, рус тілінде атлықлардың родлары үлкен рөл ойнайды дедім. Міне, атлықлар қазір келбетліклерді өздеріне тікелей бойсындырады. Яғни атлық қайсы родта болса, келбетлік сол родта болу керек. Келбетлік өзгереді атлыққа қарап. Даже сұраулары. Мужской родта сіздер қандай деп сұрау қояжақ болсаңыз, қайсы родтағы атлыққа қойып жатырсыз, соған әтібар қаратасыз. Соған қарап сұрауды өзгертесіз. Егер де қандай деп сұрау қойып жатырған атлығыңыз мужской родта болса, демек сұрау мужской родта қойылу керек. Город, қала. Қандай қала деп сұрайтын болсаңыз, город деген сөз мужской родта болған үшін сұрау мужской родта болады. Какой город? Мәселен, телефон. Телефон қайсы родта? Мужской родта. Демек, қандай деп сұрайтын болсаңыз, какой телефон болады. Қолымдағы маркер. Маркер қайсы родта? Мужской родта. Не үшін мужской родта? Себебі маркер. Р ақырғы харбі, ол дауыссыз харб. Какой маркер? Какая маркер болмайды? Маркер атлық мужской родта. Соның үшін сұрау қойып отырған маркеріңізге қарап сұрау өзгереді. Енді женский родтағы атлықларға қандай деп сұрау қоятын болсаңыз, сұрау өзгеріп жатыр. Қараң. Комната. Комната женский родтағы атлық. Не үшін женский родтағы атлық? Себебі ақырғы харбі а менен тұрыпты. Соның үшін сұрау какая комната болады? Какой комната деп айтсаңыз болады? Орыстар түсінеді, күлмейді. Бірақ ол сіздердің қате сөйлегеніңізді білдіреді. Какая коробка? Какая ручка? Енді средний родтағы атлықтарға қандай деп сұрау қоятын болсаңыз, уже қараң, мужской родта какой, женский родта атлықларға какая, средний родта уже какое. Слово средний родта. Какое слово? Қандай сөз деп сұрайтын болсаңыз, міне. Атлық слово. Соған қарап, мына келбетлік бағынып өзгеріп тұрыпты. Какое море? Какое небо? Морені алдың сабағымызда айтып кеттік, теңіз деген, небо аспан. Енді сұрау беруді үйрендік, соларға жауап беруді үйренеміз. Қандай қала? Сұлу қала. Красивый город. Красивый деген, сұлу деген. Какой телефон? Қандай телефон? Большой телефон. Үлкен телефон. Какой маркер? Қандай маркер? Көк маркер. Синий маркер. Синий деген, көк деген. Әтібар берген болсаңыз, келбетліктердің қосымталары 3 түрлі. Рус тілінде мужской родтағы атлықларға келбетліктер сете жақ болсаңыз, келбетліктер мына 3 қосымтаның біреуін алу керек. Басқаша болуы мүмкін емес.
Қайсысында қандай болады, оны білмейміз қо. Қайсысында ый болады, қайсысында ой болады, қайсысында и болады деген сұрау, ол менің ойлап тапқан қағидам емес, өзі басланғыш сөздің өзі, басланғыш формасы осы әріптерменен бітеді. Соған қарап білесіз. Дым болмаса словарь іздейсіз, словарьда болады. Так, енді ітібарыңызды қаратайын. Мен үш ротта атылықлар әртүрлі ротта. Бірақ келбетліклер бірдей ғып таңладым. Не үшін? Сіздер сабақта анық өзгеруін көруіңіз үшін, һәм жақсы түсінуіңіз үшін. Мына жерде городқа біздер сұлу дегенді красивый ғып істеттік. Енді комнатаға красивый ғып істете алмаймыз. Біздер красивый деген келбетлікті өзгертуіміз керек. Себебі комната женский родтағы атық. Красивая комната. Большая коробка. Синяя ручка. Женский родтағы атылықларға келбетліктер істете жақ болсаңыз, келбетліктердің ақыры ая, ямаса яя. Осы екеуінің біреуіменен бітуі керек. Енді средний родтағы атылықларға тап осы келбетліктерді істетеміз. Какое слово? Красивое слово. Сұлу сөз. Большое море. Синее небо. Средний родтағы атылықларға келбетліктер істете жақ болсаңыз, келбетліктер осы екі қосымтаның біреуіменен тамамлануы керек. Енді қараң, бірдей сөз. Красивый, красивая, красивое. Қарақалпақ тіліне аудармалап көрсеңіз, үшеуі де қарақалпақ тілінде сұлу болып переводлана береді. Бірақ рус тілінде үш түрлі атылыққа үш түрлі болып бір сөз өзгеріп тұрыпты. Соныңменен екінші сабағымыз тамам. Екінші сұрауды кейінгі сабақта сіздерге түсіндіріп кетемен, һәм бұл сабаққа да тапсырма обязательно болады. Мені күзетуде давам етің, һәм үйге тапсырмаға дұрыс жауапларыңызды комментарийде жазып кетің. Құрметлі тыңлаушыларым, мен беріп отырған мағлұматлар пайдалы болып отырған болса, каналымызға ағза болың, лайк басың, һәм рус тілін үйренгісі келіп отырған достарыңыз, таныстарыңыз болса, солар менен бөлісіп отырың.